Түркістан облысы полиция департаментінің есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері аса ірі мөлшерде есірткі заттарын сақтау мен тасымалдаған күдікті ер адам ұстады. Бұл туралы брифингте облыстық полиция департаменті бастығының орынбасары полиция подполковнигі Құрманбек Сахов мәлімдеді. Бізге Сайрам ауданда белгісіз біреу есірткіні сақтаумен, тасымалдаумен және өткізумен айналысатыны туралы ақпарат келіп түсті. Аталған жайтты Қылмыстық кодексінің 296 бабы 4 бөлігі есірткі құралдарымен, психотроптық заттармен, сол тектестермен өткізу мақсатынсыз заңсыз жұмыс істеу бойынша тіркедік. Сондай-ақ күдіктіні ұстауға бағытталған жедел тергеу тобын құрдық. Жедел іздестіру шараларының нәтижесінде есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері күдіктіні, яғни Сайрам ауданының тұрғынын қолға түсірді. Ұсталған ер азамат үйі мен ауласын тінту кезінде есірткі заты бар бір қап пен полиэтилен пакетін таптық. Белгілі болғанда ер адам есірткіні ара ұяларын тасымалдауға арналған арбада сақтаған. Сараптамаға сәйкес тәркіленген есірткі заттарының жалпы салмағы 20 келіге жуық марихуана болып шықты. Күдікті уақытша ұстау абақтысына қамалды. Бүгінде облысқа есірткі заттарын жеткізу арналары анықталуда деп қорытындылады полиция подполковнигі Құрманбек Сақов. Жыл басынан бері полицейлер заңсыз айналымнан 5 тоннадан астам есірткі заттарын тәркілеп 55 есірткі сату Түркістан облысы полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлерімен жүргізілген арнайы жедел іздестіру шаралар барысында Сайрам ауданының тұрғыны аса ірі көлемде есірткіні сақтау дерегімен құрықталды. Яғни үйін және ауласын тінту барысында аулада тұрған ара ұяларын тасымалдауға арналған тіркеменің ішіне қапқа және полиэтилен пакетке салынған есірткі ұқсас заты тәркіленді. Аталған жайт Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 296 бабы 4 бөлігімен тіркеліп, сараптама қорытындысына сәйкес тәркіленіп алынған зат кептірілген марихуана жалпы салмағы 20 килоға жуық болып анықталды. Күдіктінің бас шарасы қазіргі таңда қамауға алынды. Тергеп-тексеру жұмыстары Сайрам аудандық полиция басқармасымен жүргізілді.